Құрметті қонақтар, кішкентай бүлдіршінге және де бөбекжай балабақша ұжымы. Баршаңызға 25 қазан республика ұлттық мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Баршаңызға отбасылық бақыт, дендеріңізге саулық, еңбектеріңізге жеміс, мерекелік шат көңіл тілейміз. Ақжайық Алтай арасы қазақтың шалқар даласы, республикама қарашы. Жерімнің дәні маржандай, қырмама сұқар таулардай, республикама қарашы. Шолсаңда биік аспаннан, қарқырар кені тастардан, республикама қарашы. Шырқаған сайын тірегі, республикама қарашы. Қазақстан республикамызда 120-дан аса ұлт өкілдері тұратын, осынау қасиетті мекенде асқақтаған өлкеде, кеңшілігі керемет дархан дастархандай далада, егіні теңіздей толқыған, төрт түлігі өрбіген, өндірісі өркендеген мекенде өмір сүруші әрбір адам өз отанын жанындай сүйіп, оның көк байрағын көкке көтеруді мақтаныш тұтады. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев республика күні елдің мемлекет құру жолындағы тарихи қадамның символы болу керек екенін атап айтты. Бақыт бірлік күн талабы тоқтамайды дүбірәні. Мәңгі бақи шырқалады республика әнұраны.